Шарапаты мол шара. Жергілікті Радуга серіктестігі мектепке жол акциясы аясында жергілікті 8 отбасының 10 баласына білім алуға қажетті құрал жабдықтар сатып әперді. Айығына су жаңа сөмке асынған балалардың арасында Виктория Семенова да бар. Білдіршін сурет салуды жақсы көреді екен. Ол түрлі түсті қарындашпен бояуға қатты қуаныпты. У меня двое детей, и младшая идет в первый класс. Менің екі балам бар. Кіші қызым биыл бірінші сыныпқа барады. Шынымды айтсам, мұндай көмекті күткен жоқпыз. Қуанышымда шек жоқ. Себебі бұл мен үшін үлкен қолдау. Қазіргі таңда тапқан ақшаны барлығына жеткізе алмайсың. Серіктестікке алғыс білдіремін. Радуга серіктестігінің менеджері Азат Жұмағұлдың айтуынша, биыл тауар құны шынымен де өскен. Өткен жылы Радуга серіктестігі бір балаға 10 мың теңге қаржы бөлсе, биыл 15 мың теңге бағыттапты. Когда четверо-пятеро детей, ну, это сложно. Отбасында 4-5 бала болса, оларды мектепке әзірлеу үшін біраз ақша керек. Біз жанұяларға хабарласып, не керек екенін сұрап аламыз. Ақшадай көмек бермейміз, сертификаттар ұсынамыз, немесе қажетті дүниені өзіміз сатып әпереміз. Қоса кетейік, кәсіпорын аз қамтылған көппалалы отбасыларды жаңа оқу жылы қарсаңында ғана емес, мерекелерде де қуантып тұрады. Самал Жүнісова, Александр Янсен, МТРК.